Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай қып-қызыл болып шығатын үлпілдек бауырсақтың рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін алдымен жылы суымызға 2 қасық қант, 1,5 қасық тұз, 1 қасық ашытқымызды салып, жақсылап араластырып, 10 минутқа тындырып қоямыз. Алдын еленген ұнымызға массамызды, жылы сүт, жылы суымызды құйып, жұмсақтау қамыр илейміз. Сіздерге түсінікті болу үшін видеоның астына қажет заттарымды жазып жатырмын. Міндетті түрде описаниеге де жазып қалдырамын. Қамырымыздың илеуі қанғанша жақсылап илейміз. Одан соң үстіне пакет жауып, жылы жерге 1 сағатқа ашытып қоямыз. Мінекей қамырымыз әдемі болып көтеріліп шықты. Енді осыны бөліктерге бөліп шығамыз. Осылай қайта-қайта қайырып суала жасап шықтым. Сонда бауырсақтарымыз үлпілдек әдемі болып шығады. Енді қамырды оқтаумен осылай жайып шығыңыздар. Қамырды тым жұқа етіп жаймаңыздар, қалыңдау етіп жайсаңыз да болады. Бұл ашыған қамыр болғандықтан майға салғанда толықтай пісіп шығады. Осылай мен бауырсақты дөңгелек формамен кесіп шықтым. Енді қызып тұрған майда бауырсақтарымызды салып, екі жағы қызарғанша пісіріп алыңыздар. Осындай қазақ тілді каналдың алға қарай дамуына үлестеріңізді қосып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Мінекей бауырсақтарымыз дайын болды. Жұмсақ үлпілдек болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Егер видео ұнаса, комментарий жазуды, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.